Төтенше жағдайлар министрлігі көктемгі су тасу қаупы жоғары аймақтарда атады. Мамандардың айтуынша, биыл 286 елді мекенге қызыл су қаупы төніп тұр. Оларда 400 мыңнан астам адам тұрады. Қыс мезгілінде қар қоры көп жиналған өңірлердің қатарында солтүстік, шығыс, Ақмола, Қарағанды және Қостанай облыстары бар. Ал батыс, Ақтөбе, Павлодар, Алматы, Жамбыл және Түркістан облыстарында қауіптілік орташа деңгейде дейді министрлік өкілдері. Сондай-ақ құтқарушылар Ресей, Өзбекстан және Қырғызстан шекара маңы бөлімшелерімен өзендеріндегі су тасқыны жағдайы туралы деректермен бөліскендерін айтады. Олар алаңдауға ешқандай негіз жоқ дейді. Су тасқыны күрделенген жағдайда төтенше жағдай министрлігінің қосымша құтқару күштері әзірленді. Су тасқыны қаупы аз аймақтарынан күштер мен құралдары қауіпті жерлерге жіберілетін болады. Оның ішінде Мәлік Габдуллин атындағы Азаматтық қорғау академиясының жоғары курсанттары да бар.